саламатсыздар ма құрметті студенттер. Бүгінгі дәрістік сабағымыздың тақырыбы пайдалы қазбалардың кейбір түрлерін барлау және өндіру бойынша операциялар жүргізу кезіндегі құқықтық қатынастардың ерекшеліктері, жер қойнауын пайдаланушыларға салық салу. Бүгінгі пәніміздің мақсаты геологиялық бейіндегі болашақ мамандардың пайдалы қазбалардың кейбір түрлерін барлау және өндіру бойынша операциялар жүргізу кезіндегі құқықтық қатынастар ерекшеліктерінің мәселелері бойынша, сондай ақ Қазақстан Республикасында қолданылатын заңнама шеңберінде жер қойнауын пайдаланушыларға салық салу мәселелері бойынша білім алу. Қаралатын сұрақтарымыз: бірінші, пайдалы қазбалардың кейбір түрлерін барлау және өндіру бойынша операциялар жүргізу кезіндегі құқықтық қатынастардың ерекшеліктері. Қазақстан. Екінші сұрағымыз: Қазақстан Республикасындағы жер қойнауын пайдаланушыларға салық салу. Жер қойнауын және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасының кодексі 2017 жылғы 27 желтоқсанда Батыс Австралиялық модельдің негізінде қабылданды. 2019 жылы қорытындылар бойынша жер қойнауын пайдалануға 68 келісім шарт жасалды. 2020 жылды алғанда 554 келісім шарт қолданылды. Жер қойнауын пайдалану құқығын беру үшін пайдалы қатты қазбаларда барлау қойылды. 30 мыңнан астам блок қойылды. 650 мың шаршы километр алаң барланды. Барлауға 630-дан астам лицензия берілді. Заңнама әрі қарай жетілдіру үшін жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексіне және жер қойнауын пайдалану мәселелері бойынша басқа заңнамалық актілерге өзгертулер мен толықтырулар енгізу бойынша тұжырымдаманың жобасы әзірленді. Жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 27 бөлімі қатты пайдалы қазбаларды барлауды регламенттейді және төмендегі баптары бар. 185 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия. 186 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия берілетін аумақтар. 187 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия беру туралы өтініш. 188 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия беру туралы өтінішті қарау. 189 бап – сол бір блокқа қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензияны беруге өтініштерді қараудың басымдығы. 190 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензияны беруден бас тарту. 191 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензияның мазмұны. 192 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлау өңірін жөніндегі операцияларға және қатты пайдалы қазбаларды өндіру лицензияларына және жер қойнауы кеңістігін пайдалану лицензияларына арналған жыл сайынғы ең төмен шығыстар. 193 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия мерзімі. 194 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлау жөніндегі операцияларды жүргізу тәртібі. 195 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлау жөніндегі операцияларды жүргізу кезіндегі жер қойнауы пайдаланушының есептілігі. 196 бап – барлау жұмыстары. 197 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлау жөніндегі операциялардың салдарын жою. 198 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлаудың салдарын жою бойынша міндеттемелерді орындауды қамтамасыз ету. 199 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлау учаскесінен бас тарту. 200 бап – қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензияны қайтарып алу және оның тәртібі. 201 бап – қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензияны және жер қойнауы кеңістігін пайдалануға арналған лицензияны алуға айрықша құқық. Жер қойнауы және жер қойнауы пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексі күшіне енген соң қатты пайдалы қазбаларды барлауға және өндіруге берілген лицензиялар саны. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия бойынша оның иесі қатты пайдалы қазбалардың туған жерін іздеуді және олардың ресурстары мен кейіннен өндіру үшін қорларын бағалауды қамтитын қатты пайдалы қазбаларды барлау жөніндегі операцияларды жүргізу мақсатында жер қойнауы учаскесін пайдалануға айрықша құқығы бар. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензия мемлекеттік жер қойнауы қорын басқару бағдарламасымен айқындалатын аумақтар бойынша беріледі. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензия алуға мүдделі тұлға құзыретті органға ол белгілеген нысан бойынша өтініш береді. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензия беруге арналған өтініште көрсетілген
аумақ 200 блоктан аспауы тиіс. Өтініш берушінің барлау жөніндегі операцияларды жүргізу үшін жеткілікті қаржылық мүмкіндіктерінің болуын растау үшін мынадай құжаттардың бірі ұсынылады. Бірінші, лицензия беруге өтініш берген күннің алдындағы бір ай ішінде сұратылатын лицензия қолданылуының бірінші жылында барлауға талап етілетін ең аз шығыстарды жабу үшін дәл мөлшерде ақшаның тұрақты болуын растайтын өтініш беруші Қазақстан Республикасы екінші деңгейдегі кез келген банкінде ақша банктік шот бойынша ақша қалдығы және қозғалысы туралы үзінді көшірме. Екінші, қарыз шартының немесе қарыздың нысаналы мақсаты ретінде өтініш берушінің қатты пайдалы қазбалар барлау жөніндегі қызметін қаржыландыруды көздейтін, сондай-ақ сұратылып отырған лицензия қолданылуының бірінші жылында барлауға талап етілетін ең аз шығыстарды жабу үшін жеткілікті қарыз сомасын растайтын қызметті қаржыландыру туралы шарттың көшірмесі. Үшінші, өтініш берушінің активтерінің мөлшері сұрау салынған лицензия қолданылуының бірінші жылында барлауға жұмсалатын ең төменгі шығыстар шамасына оның міндеттемесінен асатын лицензия беруге өтініш берілген күннің алдыңғы күнтізбелік жыл үшін дайындалған Қазақстан Республикасының аудиторлық қызмет туралы заңнамасына сәйкес жасалған аудиторлық есебі бар өтініш берушінің қаржылық есептілігі. Төртінші, Қазақстан Республикасында қызметін жүзеге асыратын қор биржасы танитын рейтингтік агенттіктің өтініш берілген күнге дейінгі бір жыл ішінде өтініш берушіге құзыретті орган айқындайтын ең төменгі рейтингтік бағадан төмен емес рейтингтік баға беру туралы хаты. Өтініш берушінің барлау жөніндегі операцияларды жүргізу үшін жеткілікті кәсіби мүмкіндіктерінің болуын растау үшін мынадай құжаттардың кез келгені ұсынылады. Бірінші, геология немесе геофизика саласындағы маманмен бір штатта маманы болуы туралы анықтама немесе қызмет көрсету шартының көшірмесі. Екінші, штатында осы тармақтың бірінші тармақшасында сынамаланған мамандардың бірі геолог немесе геофизик бар болуға сұратылған лицензия өтініш берушіге жіберілген жағдайда жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 6-шы тарауына сәйкес өтініш беруші тағайындайтын мердігерлік ұйыммен қызмет көрсету шартына немесе оператордан қызмет көрсету шарттарының көшірмесі. Өтінішке қоса берілетін құжаттардың көшірмелері нотариат куәландыруға тиіс. Өтініш қазақ және орыс тілдерінде беріледі. Өтінішке қоса берілетін құжаттар қазақ және орыс тілдерінде жасалуға тиіс. Өтінішке қоса берілетін шет тілінде жасалған құжаттардың көшірмелері дұрыстығын нотариус куәландырған қазақ және орыс тілдеріндегі аудармасымен бірге ұсынылады. Өтінішті беру сәті құзыретті органға өтініштің келіп түскен күнімен және уақытымен айқындалады және есепке алынуға жатады. Берілген өтініш туралы мәліметтері өтініш берілген күннен бастап 2 күн ішінде құзыретті органның интернет ресурстарына орналастырылуға жатады. Құзыретті орган өтінішті келіп түскен күннен бастап 10 жұмыс күні ішінде қарайды және лицензия береді, не лицензия беруден бас тартады. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензиялар беруге өтініштерді беру және қарау тәртібін құзыретті орган айқындайды. Бірақ блокты қамтитын қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензиялар беруге арналған өтініштерді құзыретті орган олардың түсу кезектілік бойынша қарайды. Кезекті өтініш алдыңғы қаралған өтініш бойынша лицензия беруден бас тартылғаннан кейін ғана қаралады. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензия беруге өтініш бойынша лицензия беру туралы шешім қабылданған өтініш бойынша лицензия беруден бас тарту туралы шешім қабылданады. Лицензия беруден бас тарту жазаша нысанда шығарылады және дәлелді болуға тиіс. 190-шы баптың 1-ші тармағының 6-шы тармақшасына сәйкес бас тарту осындай бас тарту үшін негіз болған себептерді көрсетпей шығарылады. Лицензия беруден бас тартуға өтініш беруші лицензия беруден бас тарту туралы хабарламаны алған күннен бастап 10 жұмыс күнінен кешіктірмей Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес шағым жасай алады. Лицензия беруден бас тарту өтініш берушіні қайта өтініш беру құқығынан айырмайды. Пайдалы қатты қазбаларды барлауға лицензия қатарына 6 жылға беріледі. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензия беру мерзімі жер қойнауын пайдаланушының өтініші бойынша қатарына 5 жылға дейін кезеңге бір рет ұзартылуы мүмкін. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 31-ші бабында көрсетілген мәліметтер мен шарттардан басқа жер қойнауын пайдаланудың мынандай шарттарын қамтуы тиіс. Қазақстан Республикасының салық заңнамасында
белгіленген мөлшерде және тәртіппен қол қойылатын бонус және жер учаскелерін пайдаланғаны үшін төлемақыны төлеу туралы міндеттеме. Қатты пайдалы қазбаларды барлау жөніндегі операцияларға арналған жыл сайынғы ең төменгі шығыстар бойынша міндеттеменің мөлшері. Міндеттемелерді бұзғаны үшін лицензияны қайтарып алу негіздері. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға лицензиясы бар жер қойнауын пайдаланушы, жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 192-ші бабында белгіленген барлау жөніндегі операцияларға жұмсалатын жыл сайынғы ең төменгі шығыстар туралы талаптарды сақтауға міндетті. Жеке лицензия бойынша барлау жөніндегі операцияларға жұмсалатын шығыстарға басқарушылық және әкімшілік қажеттіліктерге бухгалтериялық есепті жүргізуге, ғылыми зерттеулерге, персоналды оқытуға және басқа да ұқсас шығыстарға жұмсалатын шығыстар жатады. Барлауға арналған шығыстарды есептеу кезінде осы шығыстардың үлесі жер қойнауын пайдаланушы мерзімді есепте мәлімдеген жалпы шығыстардың 20%-нан аспауы тиіс. Барлау учаскесі жерінде жер қойнауын пайдаланушы барлау жоспарына сәйкес экологиялық және өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарын сақтай отырып, қатты пайдалы қазбаларды кез келген түрін барлау жөніндегі операцияларды жүргізуге құқылы. Қатты пайдалы қазбаларды барлау жөніндегі барлық жұмыстар құжатталуға жатады. Құжаттамада жер қойнауын дұрыс зерттеу үшін қажетті жұмыстар туралы барлық мәліметтер көрсетіледі. Үшінші, барлау жөніндегі операцияларды жүргізу кезінде жер қойнауын пайдаланушы төмендегілерді қамтамасыз етуге міндетті. Бірінші, зертханалық зерттеулер мен талдаулардың деректерін қоса алғанда, барлау барысында алынған барлық бастапқы геологиялық ақпараттың дұрыстығы мен сақталуы. Екінші, геологиялық құжаттаманы жүргізудің уақытылығы мен сапасы. Төртінші, барлау жүргізу кезінде гидрогеологиялық зерттеулерді орындау міндетті болып табылады. Анықталған минералдандыру ресурстарын бағалай отырып, жер қойнауын пайдаланушы жер асты суларының физика-химиялық қасиеттерін сипаттай отырып, оны гидрогеологиялық сипаттамаларын белгілеуге міндетті. Қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия бойынша жер қойнауын пайдаланушы мынадай кезеңді есептерді ұсынуға міндетті. Бірінші, лицензиялық міндеттемелердің орындалуы туралы есеп. Екінші, сатып алынған тауарлар, жұмыстар және көрсетілетін қызметтер және олардағы жергілікті қамту үлесі туралы есеп. Үшінші, жер қойнауын пайдаланушыны тікелей немесе жанама бақылайтын тұлғалардың және ұйымдардың құрамы туралы есеп. Төртінші, геологиялық есептер. Мерзімді есептер жыл сайын алдағы күнтізбелік жыл үшін әр жылдың 30-шы сәуіріне кешіктірілмей ұсынылады. Лицензияның қолданылуы тоқтатылғаннан кейін оның иесі болып табылатын тұлға жер қойнауын зерттеу жөніндегі уәкілетті органға тарату учаскесіндегі геологиялық барлау жұмыстарының нәтижелері туралы түпкілікті есепті лицензияның қолданылуы тоқтатылған күннен бастап 3 айдан кешіктірмей табыс етуге міндетті. Геологиялық есептер бастапқы геологиялық ақпарат материалдарына негізделеді және геология бұрғылау жұмысындағы ғылыми зерттеулердің, сынақтар мен ізденістердің, топырақты, жынысты, жерасты суларын, минералды үлгілерді жинау және сынамалау жөніндегі қызметтің және тағы басқа жай күйі мен нәтижелері туралы деректерді қамтиды. Қатты пайдалы қазбаларды барлау бойынша операциялар жүргізу үшін жобалық құжат барлау жоспары болып табылады. Барлау жоспарын жер қойнауын пайдаланушы әзірлейді және бекітеді. Барлау жоспары бекітілгеннен кейін оның көшірмесі қатты пайдалы қазбалар саласында уәкілетті органға ұсынылады. Қатты пайдалы қазбалар саласында уәкілетті органға ұсынылған барлау жоспарында көзделмеген барлау жұмыстарын жүргізуге тыйым салынады. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру деп, қатты пайдалы қазбаны олардың жатқан жерінен бөлуге және оларды жер бетіне шығаруға бағытталған және тікелей байланысты жұмыстар кешені. Оның ішінде жерасты газдандыру және балқыту, химиялық және бактериялық сілтісіздендіру, буландыру, тұндыру және конденсациялау жолымен шашыранды кен орындарын жер қазатын машинамен және гидравликалық игеру сондай-ақ өндіру учаскесінің аумағында алынған пайдалы қазбаларды жинау, уақытша сақтау, ұсақтау және сұрыптау жөніндегі жұмыстары түсініледі. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия бойынша оның иесінің мынандай операцияларды жүргізу мақсатында жер қойнауы учаскесін пайдалануға айрықша құқығы бар. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру, тау-кен жұмыстарын жүргізу, тау-кен өндіру және тау-кен өндіру өндірістерін, техногендік материалдық
түсілімдерді орналастыру мақсатында жер қойнауы кеңістігін пайдалану, өндіру учаскесін барлау. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия мемлекеттік жер қойнауы қорын басқару бағдарламасында айқындалған аумақтар бойынша беріледі. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге лицензия беруге жол берілмейді. Ол келесіден тұрады. Бірінші, жер қойнауы жер және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 25-ші бабының 2-ші тармағында көзделген жағдайларда. Екінші, көбір сутектерді өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу үшін басқа тұлғаны пайдаланудағы жер қойнау учаскесінің аумағына оны келісімінсіз. Үшінші, қатты пайдалы қазбаларды барлау немесе өндіру жөніндегі жер қойнауы кеңістігін пайдалану жөніндегі операцияларды жүргізу үшін берілген жер қойнау учаскесінің аумағында қатты пайдалы қазбаларды барлау немесе өндіру салаларын жою жүргізілетін жер қойнау учаскесінің аумағында. Бесінші, құрамында уран кен орны немесе сирек кездесетін жер уран кен орны бар жер қойнау учаскесінің аумағында жүзеге асырылады. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге лицензия алуға мүдделі тұлға құзыретті органға өзі белгілеген нысан бойынша өтініш береді. Өтінішке қоса берілетін құжаттардың көшірмелері нотариалды куәландырылуы тиіс. Өтініш пен өтінішке қоса берілетін құжаттар қазақ және орыс тілдерінде жасалуға тиіс. Өтінішке қоса берілетін шетел тілінде жасалған құжаттардың көшірмелері дұрыс нотариус куәландырған қазақ және орыс тілдеріндегі аудармасымен бірге ұсынылады. Өтініш беру сәті өтініштің құзыретті органға келіп түскен күнімен және уақытымен айқындалады және есепке алуға жатады. Берілген өтініш туралы мәліметтер өтініш берілген күннен бастап 2 күн ішінде құзыретті органның интернет ресурсында орналастыру қажет. Құзыретті орган өтінішті түскен күннен бастап 10 жұмыс күні ішінде қарайды және Қазақстан Республикасы кодексінің 207-ші бабы 1-ші тармағының 1-ші және 6-шы тармақшаларында көзделген ТПК өндіруге лицензия беруден бас тарту үшін негіздер болмаған кезде жер қойнауын пайдалану жөніндегі уәкілетті органға өтінішке қоса берілетін қатты пайдалы қазбаларды ресурстары мен қорларын бағалау туралы өтінішті және сұралып отырған жер қойнауы учаскесінің аумағы туралы мәліметтерді қамтитын құжаттарды жібереді. Жер қойнауын зерттеу жөніндегі уәкілетті органмен сұралып отырған жер қойнауы учаскесінің шекаралары келісілген жағдайда құзыретті орган 3 жұмыс күні ішінде өтініш берушіге кодекстің тиісінше 216 және 217 баптарында көзделген тау-кен жұмыстарының жоспарын келісу, жою жоспарына сараптама жүргізу қажетті туралы хабарлама жібереді. Хабарлама өтініші берушіге жіберілген күннен бастап 2 жұмыс күні ішінде құзыретті органның интернет ресурсында орналастырылуы тиіс. Келісілген тау-кен жұмыстарының жоспары және сараптаманың оң қорытындылары бар жою жоспары өтініш беруші мен құзыретті органға хабарланған күннен бастап 1 жылдан кешіктірмей ұсынылуы тиіс. Өтініш беруші көрсетілген мерзімді ұзарту үшін осындай ұзарту қажеттілігін негіздей отырып құзыретті органға жүгінуге құқылы. Құзыретті орган өтініш берушіге мемлекеттік сараптамалардан оң қорытындылары ұсынылған күннен бастап 5 жұмыс күніне кешіктірмей қатты пайдалы қазбаларды өндіруге лицензия береді. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге лицензия беру облыстың республикалық маңызы бар қаланың Астананың жергілікті атқарушы органының жер кодексіне сәйкес жер учаскесіне жер пайдалану құқығын қойнауын пайдаланушыға беру үшін негіз болып табылады. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге лицензиялар беруге өтініштері беру және қарау тәртібі құзыретті органдар орындайды. Бір аумақты қамтитын құзыретті органға берілген қатты пайдалы қазбаларды өндіруге лицензиялар беруге арналған өтініштер олардың түсу кезектілігі тәртібімен қаралады. Кезекті өтініш алдыңғы қаралған өтініш бойынша лицензия беруден бас тартылғаннан кейін ғана қаралады. Құзыретті орган өтініш берушіні алдыңғы өтініш бойынша лицензия беруден бас тарту туралы хабардар еткен күннен бастап 10 жұмыс күні өткеннен кейін кезекті өтінішті қарауға кіріседі. Егер өтініш беруші бас тарту туралы шешімге сотқа шағым берсе, кезекті өтінішті қарау туралы мәселені құзыретті орган шағымды қарау нәтижелері бойынша шешім күшіне енгеннен кейін шешеді. Өндіруге арналған лицензия өтініші келіп түскен өтініштердің ішінде бірінші болып Қазақстан Республикасы кодексінің талаптарына сәйкес келетін өтініш берушіге беріледі. Лицензия беру туралы шешім қабылдаған өтініштен кейін келіп түскен өтініштер бойынша бас тарту жүргізіледі. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия Қазақстан Республикасы кодексінің 31-ші бабында көрсетілген
мәліметтер мен шарттардан басқа жер қойнауын пайдаланудың мынадай шарттарын орындайды. Қазақстан Республикасының салық заңнамасында белгіленген мөлшерде және тәртіппен қол қойылатын бонусты және жер учаскелерін пайдаланғаны үшін төлемақыны төлеу туралы міндеттемені. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларға арналған жыл сайынғы ең төмен шығыстар бойынша міндеттеменің мөлшерін. Келесі өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу кезінде пайдаланылатын жұмыстар мен көрсетілетін қызметтердегі жергілікті қамтудың ең төмен үлесінің мөлшерін. Жер қойнауын пайдаланушының ғылыми зерттеу, ғылыми техникалық және тәжірибелік конструкторлық жұмыстарды қаржыландыру жөніндегі міндеттемесінің көшірін мөлшері, міндеттемелерді бұзғаны үшін лицензияны қайтып алу негіздері шарттары орындалады. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру учаскесінің шекарасы Қазақстан Республикасы кодексінің 19-шы бабы 3-ші тармағының талаптарына сәйкес келуі және өндірістік аумақты тиімді пайдалануды қамтамасыз ететін тәсілмен анықталуы тиіс. Өндіру учаскесінің шекараларын айқындау кезінде мыналар ескеріледі. Бірінші, Қазақстан Республикасы кодексінің 204-ші бабы 3-ші тармағының 6-шы тармақшасымен көзделген есепте белгіленген қатты пайдалы қазбалар ресурстарының контурлары, екінші бақылау гидрогеология ұңғымалары, кеніштің орналасуы және оның шекараларының дамуы перспективалары, кеніштік қосалқы объектілер және инфрақұрылым объектілері, аршу және кедей кендерді орналастыру объектілері, тау-кен өндірісінің техногенді минералды түзілімдерін орналастыру объектілерде өндіру учаскесінің шекараларын айқындау кезінде орналастырылуы және есепке алынуы мүмкін. Тау-кен байыту өндірісінің техногенді минералдық түзілімдері орналастыру объектілері лицензияға сәйкес жер қойнауының жер учаскесінде орналасуы мүмкін. Өндіруге арналған лицензиясы бар жер қойнауын пайдаланушы Қазақстан Республикасы кодексінің 210-шы бабында белгіленген өндіру жөніндегі операцияларға жұмсалатын жыл сайынғы ең төменгі шығыстар туралы талаптарды сақтауға міндетті. Өндіру жөніндегі операцияларға арналған жыл сайынғы ең төменгі шығыстар өндіруге арналған жеке лицензия бойынша белгіленеді. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру мақсаттары үшін қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған жеке лицензия бойынша өндіру жөніндегі операцияларға арналған шығыстарға жер қойнауын пайдаланушының мынадай жұмыс түрлеріне арналған шығыстарды жатқызамыз. Ол жұмыстарға төмендегілер жатады: қазу жұмыстары немесе аршу жұмыстары, желдетуді қамтамасыз ету, бұрғылау жару жұмыстары, тау-кен қазбаларын бекіту немесе ұстау, тау-кен қысымы басқару, кенді немесе жынысты тасымалдау, үйінді жасау және кенді қоймалау, кенді жынысты ұсақтау, шаймалау немесе үймелеп жер асты үймелеу, кенішті байыту өндірістің және өндіру учаскесінде өндірістік инфрақұрылымның қосалқы объектілерін салу жөніндегі барлық жұмыстар жатады. Өндіру бойынша операцияларға шығыстарға жатқызылуы мүмкін емес шығындарға: бірінші, жергілікті жерде өндіру учаскесі шекараларының межелік және геодезиялық белгілерін орналастыру, оның ішінде жерге орналастыру құжат жұмыстары; екінші, жер қойнауын пайдалану құқығын, жер пайдалану құқығын немесе осындай сатып алуға ілеспе шығыстарды қоса алғанда жер учаскесіне меншік құқығын сатып алу; үшінші, өндіру учаскесімен тікелей байланысты емес ғылыми зерттеу жұмыстары; төртінші, жер учаскелерін сатып алумен немесе жер учаскелерінің меншік иелері мен пайдаланушыларына залалдарды өтеумен және жерді нысаналы мақсаты бойынша пайдалану үшін жарамды күйге келтірумен байланысты өтемақы өтеледі. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензияның мерзімі қатарынан 25 жылдан аспауы тиіс. Өндіруге арналған лицензияның мерзімі жер қойнауын пайдаланушының өтініші бойынша лицензияның алғашқы мерзімінен аспайтын кезеңде ұзартылуы тиіс. Өндіруге арналған лицензияның мерзімін ұзарту саны шектелмейді. Ұзарту туралы өтініш құзыретті органға ол бекітетін нысан бойынша лицензия мерзімі аяқталғанға дейін кемінде 4 жыл бұрын беріледі. Жер қойнауын пайдаланушылары қатты пайдалы қазбалар саласындағы уәкілетті органға олар айқындаған тәртіппен тауарларды, жұмыстар мен көрсетілетін қызметтерді сатып алудың жылдық және орта мерзімді бағдарламаларын, сондай-ақ жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің
алтыншы тарауына сәйкес жер қойнауын пайдаланушы тартқан жағдайда оператордың өтелуі көрсетілетін қызметтердің жоспарланған сатып алу туралы ақпаратты ұсынуға міндетті. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу кезінде тауарларды, жұмыстармен көрсетілген қызметтерді сатып алу, оның ішінде мердігерлер мынадай тәсілдердің бірімен жүзеге асырылады. Біріншісі ашық конкурс, екінші бір көзден алу, үшінші төмендету ашық конкурсы, төртінші осы тармақтың нормаларын қолданбай тауарларды, жұмыстарды және көрсетілетін қызметтерді сатып алу, бесінші тауар биржаларында жүзеге асырылады. Жер қойнауын пайдаланушылар мен олардың мердігерлерінің қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу кезінде пайдаланылатын тауарларды, жұмыстар мен көрсетілетін қызметтерді сатып алу тәртібін қатты пайдалы қазбалар саласындағы уәкілетті орган айқындайды. Жер қойнауын пайдаланушылар тауарларды, жұмыстар мен көрсетілетін қызметтерді сатып алу бағдарламаларын, сондай ақ жер қойнауын пайдаланушы оны тартқан жағдайда оператордың өтелуі көрсетілетін қызметтің жоспарланып отырған сатып алу туралы ақпаратты қатты пайдалы қазбалар саласында уәкілетті органға беруге міндетті. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жер қойнауын пайдаланушы үшін коммерциялық мүддені білдіреді. Қатты пайдалы қазбаны анықтаған ресурстармен жер қойнауы учаскесінде жүргізіледі. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі барлық жұмыстар құжаттауға жатады. Құжаттамада жер қойнауы учаскесін дұрыс зерделеу және кейіннен игеру үшін қажетті жұмыстардың сипаттамасы болуы тиіс. Қатты пайдалы қазбаларды өндіруді жүргізу кезінде жер қойнауын пайдаланушы біріншіден қолданылатын техникалық өндіру құралдарының оңтайлылығы мен қауіпсіздігін, екінші қатты пайдалы қазба кен орнын оны игерудің күрделілігіне, кен орны ресурстары сапасының төмендеуіне әкелетін қауіпті техногенді процестер көріністерінен қорғауды, үшінші өндіру кезінде өндірілген қатты пайдалы қазбалар өндіріс қалдықтарын дұрыс есепке алуды, төртінші зертханалық зерттеулер мен тауарлардың деректерін қоса алғанда өндіру кезінде алынған барлық бастапқы және қайталама геологиялық ақпараттың анықтығы мен сақталуын қамтамасыз етуге міндетті. Егер экологиялық және өнеркәсіптік қауіпсіздік талаптарына қайшы келмесе, қатты пайдалы қазбалар өндіру барысында тау-кен массасының және оның ауыстырылатын топырақтың көлемі шектелмейді. Өндіру барысында алынатын қатты пайдалы қазбалар жер қойнауын пайдаланушының меншігі болып табылады. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу кезінде жер қойнауын пайдаланушы су қорғау іс-шараларын орындауға, сондай-ақ тау-кен қазбаларына түсетін жерасты суларына қатысты Қазақстан Республикасының су және экологиялық заңнамасында белгіленген су объектілерін қорғау жөніндегі өзге де талаптарды сақтауға міндетті. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу кезінде жерасты суларының тау-кен қазбаларының технологиялық еріксіз түсуі арнайы рұқсаттарды немесе лицензияларды алуды талап етпейді. Тау-кен қазбаларына түсетін жерасты суларын пайдалану Қазақстан Республикасы су және экология кодекстеріне сәйкес жүзеге асырылады. Тау-кен жұмыстарының жоспары қоршаған ортаны қорғау саласындағы уәкілетті органмен және өнеркәсіптік қауіпсіздік саласында уәкілетті органмен, сондай-ақ су қорын пайдалану және қорғау, сумен жабдықтау, су бұру саласында уәкілетті органның өңірлік органдарымен келіседі. Жою жоспары кенішті пайдаланудан шығару жөніндегі іс-шаралардың сипаттамасын қамтитын құжат болып табылады. Өндіру жөніндегі операцияларды жою және рекультивациялау жөніндегі тұрақты жұмыстарды жүргізу жөніндегі іс-шараларды, өндіру жөніндегі операциялардың зардаптарын жою жөніндегі өзге де жұмыстарды жүргізу жөніндегі іс-шараларды, сондай-ақ жою жөніндегі осындай іс-шаралардың аспаптық құнын есептеуді қамтиды. Жою жоспарын жер қойнауын пайдаланушы әзірлейді және қатты пайдалы қазбалары саласында уәкілетті орган жүргізетін кешенді сараптамаға жатады. Тарату жоспарын жасау жөніндегі нұсқаулықты және жоюдың шамамен алынған құнын есептеу әдістемесін қоршаған ортаны қорғау саласында уәкілетті органмен келісу бойынша қатты пайдалы қазбалар саласында уәкілетті орган әзірлейді және бекітеді. Қатты пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операциялардың зардаптарын жою жоспарының негізінде әзірлеуге жою жобасына сәйкес жүргізіледі. Жер қойнауын пайдаланушы Қазақстан Республикасының сәулет, қала құрылысы және құрылыс қызметі туралы заңнамасына сәйкес
лицензия мерзімі аяқталғанға дейін 2 жылдан кешіктірмей қатты пайдалы қазбаларды өндіру салаларын жою жөніндегі жұмыстар жобасын әзірлеуді және бекітуді қамтамасыз етуге міндетті. Өндіру учаскесіндегі операциялардың салдарын жою, жер қойнауын пайдалану құқығы, тоқтатылған тұлға және қоршаған ортаны қорғау, өнеркәсіптік қауіпсіздік, халықтың санитарлы-эпидемиологиялық саламаттылығы, саласында уәкілетті органдардың және жергілікті атқарушы органдардың өкілдерінен қатты пайдалы қазбалар саласындағы уәкілетті органды құратын комиссия және жер учаскесінің меншік иесі жою актісіне қол қойғаннан кейін аяқталады деп есептеледі. Жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру 30 тараудан және де мынадай баптардан тұрады. 231 бап кең таралған пайдалы қазбалары өндіру кезінде туындайтын қатынастары. 232 бап кең таралған пайдалы қазбалар кәсіпкерлік мақсаттарына өндіру. 233 бап кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензияның мазмұны. 234 бап кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру учаскесі. 235 бап кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру учаскесіне жұмсалатын жыл сайынғы ең төменгі шығыстар. 236 бап жер қойнауын пайдаланудың кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларды жүргізу кезіндегі есептілігі. 237 бап кең таралған пайдалы қазбалардың кәсіпкерлік қызметіне байланысты емес мақсаттары үшін өндірудің ерекшеліктері. Тек қана кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларды мемлекеттік бақылауды және кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензиялар шарттарының сақталуын бақылауды облыстың республикалық маңызы бар қаланың Астананың тиісті жергілікті атқарушы органы жүзеге асырады. Кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру деп, кең таралған пайдалы қазбалардың олардың жатқан жерлерінен бөлуге және алуға тікелей байланысты және бағытталған жұмыстар кешені түсініледі. Тек қана кең таралған пайдалы қазбалар кәсіпкерлік мақсатта өндіру және пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия бойынша жүзеге асырылады. Ол бойынша оның иесінің мынадай операцияларды жүргізу мақсатында жер қойнауы учаскесін пайдалануға айрықша құқығы бар. Біріншісі, кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру. Екінші, тау-кен жұмыстарын жүргізу, тау-кен өндіру немесе тау-кен өндірісінің техногендік минералдық түзілімдерді орналастыру мақсатында жер қойнауы кеңістігін пайдалану. Үшінші, өндіру учаскесін барлау. Кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге лицензия беруге өтініш облыстың жергілікті атқарушы органына беріледі. Өтінішті қарауды және лицензия беруді облыстың республикалық маңызы бар қаланың Астананың жергілікті атқарушы органы жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Жер кодексінің 28-ші тарауының ережелеріне сәйкес жүзеге асырады. Осы баптың 4-ші тармағының талаптарын сақтау мақсатында өтінішке қоса мәлімдеген жер қойнауы учаскесінде кең таралған пайдалы қазбалар болып табылмайтын пайдалы қатты қазбалар ресурстарының жоқтығы немесе ресурстардың перспективасын растайтын жер қойнауын зерттеу жөнінде уәкілетті органның аумақтық бөлімшесі жүргізетін геологиялық барлау жұмыстары нәтижелері туралы есептің мәліметтік сараптама қорытындысы қоса берілетінін ескертеміз. Кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия жер қойнауы және жер қойнауын пайдалану туралы Қазақстан Республикасы кодексінің 31-ші бабында көрсетілген мәліметтер мен шарттардан басқа жер қойнауын пайдаланудың мынадай шарттарын қамтуы тиіс. Біріншісі, Қазақстан Республикасының салық заңнамасында белгіленген мөлшерде және тәртіппен қол қойылатын бонусты және жер учаскелерін пайдаланғаны үшін төлемақыны төлеу туралы міндеттеме. Екінші, кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру жөніндегі операцияларға жұмсалатын жыл сайынғы ең төмен шығыстардың мөлшері бекітілсін. Үшінші, лицензияны оның шарттарын бұзған үшін қайтарып алу негізді. Екінші, кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензияның мерзімі қатарынан 10 жылдан аспайды. Кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру учаскесінің аумағы барлау нәтижелері бойынша айқындалады. Кең таралған пайдалы қазба өндіру учаскесінің төменгі шекарасы жер қойнауы учаскесінің жер бетінен ең төменгі
нүктесіне кемінде 30 метр тереңдікте орналасады. Кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге лицензиясы бар жер қойнауын пайдаланушы жеке лицензия бойынша белгіленетін осы бапта белгіленген өндіруге арналған жыл сайынғы ең төменгі шығыстар туралы талаптарды сақтауға міндетті. Жеке лицензия бойынша кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге арналған шығыстарға жер қойнауын пайдаланушының мынадай жұмыс түрлеріне арналған шығыстарды жатқызамыз. Бірінші, пайдалы қазбаларды алу бойынша аршу, бұрғылау, жару және басқа да жұмыстар. Екінші, өндіру учаскесі шегінде өндірілетін пайдалы қазбаларды жыныс тау-кен массасы, топырақ және топырақтың жоғары қабаттарының орнын ауыстыру. Үшінші, өндірілген пайдалы қазбалар үйінділерін жасау және жинап қою. Төртінші, өндіру учаскесінде кеніш салу және инфрақұрылым жасау жөніндегі барлық жұмыстар. Кең таралған пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензия бойынша жер қойнауын пайдаланушы мынадай кезеңдік есептерді ұсынуға міндетті. Бірінші, лицензиялық міндеттемелердің орындалуы туралы есеп. Екінші, геологиялық есептер. Үшінші, өндірілген пайдалы қазбалар туралы есеп. Осы бапқа сәйкес пайдалы қазбаларды өндіру жарылғыш заттарды, химиялық реагенттерді және улы заттарды қолданбай жүзеге асырылады. Жер учаскелерінің меншік иелері мен жер пайдаланушылардың жер қойнауын пайдалануы жер қойнауын пайдалану жөніндегі операцияларға жатпайды және тегін болып табылады. Жер қойнауын пайдалану құқығы жер учаскесіне құқықтан бөлінбейді. Жер қойнауын пайдалану лицензия немесе жер қойнауын пайдалануға арналған келісімшарт негізінде жер қойнауын пайдаланатын тұлғалар үшін міндетті болып табылады. Рұқсат алды есептілікті және өзге де құжаттарды ұсынуды талап етпейді. Қазақстан Республикасына жер қойнауын пайдаланушыларға салық салу. Жер қойнауын пайдалану саласындағы қызметті жүзеге асыратын жер қойнауын пайдаланушылар Қазақстан Республикасы заңнамасында көзделген барлық салықтар мен төлемдерді төлейді. Сондай-ақ жер қойнауын пайдаланушылардың арнайы салықтары мен төлемдерін төлеу бойынша міндеттемелерді қосымша көтереді. Жер қойнауын пайдаланушылар төлейтін арнайы салықтар мен төлемдерге мыналар жатады. Бірінші, үстеме пайда салығы, бонустар, жазылу, коммерциялық табу, роялти. Төртінші, өнімді бөлу бойынша Қазақстан Республикасының үлесі бонустар жер қойнауын пайдаланушының тіркелген төлемдері болып табылады және жер қойнауын пайдалануға арналған келісімшартта белгіленген мөлшерде және тәртіппен ақшалай нысанда төленеді. Жер қойнауын пайдаланушыларға арналған төлемдер бұған мұнай операцияларының және өндірумен байланысты емес жер асты ғимараттарын салу және пайдалану бойынша жұмыстарды қоса алғанда жер қойнауын пайдалану бойынша операциялар жүргізу бойынша қызметке салық салу және жер қойнауын пайдаланушылардың салықтар мен арнайы төлемдерді есептеу және төлеу тәртібін анықтайды. Төлемдер түрлері: үстеме пайда салығы, жер пайдаланушылардың арнайы төлемдері, бонустар, роялти, өнімді бөлу бойынша Қазақстан Республикасының үлестері, өнімді бөлу туралы келісімшарт бойынша қызметті жүзеге асыратын жер қойнауының пайдаланушының қосымша төлемі. Жер қойнауын пайдаланудың жеке шарттарына сүйене отырып, бонустардың мынадай түрлері төленеді: жазылу бонусы, екінші коммерциялық табу бонусы. Жасалатын келісімшарттың шарттары мен технико-экономикалық есептеріне сәйкес бонустардың бір немесе бір екі түрі қолданылуы мүмкін. Қол қойылатын бонус жер қойнауын пайдаланушының келісімшартты аумақта жер қойнауын пайдалану жөнінде қызметті жүзеге асыру құқығы үшін бір жылғы тіркелген төлемі болып саналады және келісімшарт жасалған кезде белгіленеді. Қол қойылатын бонус келісім шартта белгіленген мерзімде, бірақ ол күшіне енген күннен бастап күнтізбелік 30 күннен кешіктірілмей бюджетке төленуі тиіс. Ал декларацияны жер қойнауын пайдаланушы тіркеу орны бойынша аумақтық салық органына төлеу мерзімі басталғаннан кейін белгіленеді. Коммерциялық табу бонусы келісімшарттық аумақтағы әрбір коммерциялық табу үшін оның ішінде кен орындарына қосымша барлау жүргізу барысында пайдалы қазбалар табу үшін бастапқыда белгіленген алынатын қорлардың ұлғаюына әкеп соғады. Пайдалы қазбалардың кен орындарына оларды кейіннен өндіруді көздемейтін барлау жүргізуге арналған келісімшарттар бойынша коммерциялық табу бонусы белгіленбейді. Коммерциялық табу бонусын төлеу мерзімі келісімшартпен белгіленеді.
салық декларациясын жер қойнауын пайдаланушы тіркеу орны бойынша аумақтық салық органына төлеу мерзімі басталған айдан кейін кейінгі айда 15-не дейін табыс етеді. Мемлекеттік меншіктегі техногенді минералдық түзілімдерден оларды алуды, қоса алғанда пайдалы қазбаларды өндіруді жүзеге асыратын жер қойнауын пайдаланушыларға оларды есепті кезеңде өткізу орын алған алмағанына тәуелсіз роялти төлеушілер болып табылады. Роялти сатып алушыларға сатылғанына немесе өз мұқтаждарында пайдаланғанына қарамастан Қазақстан Республикасының аумағында өндірілетін пайдалы қазалардың әрбір түрі бойынша жеке төленеді. Жер қойнауын пайдалануға арналған келісімшартта белгіленген роялти ақшалай нысанда төленеді. Алайда келісімшарт бойынша қызметті жүзеге асыру барысында роялти төлеудің ақшалай нысанына құзыретті органмен қосымша келісімде белгіленген тәртіппен заттай нысанмен ауыстырылуы мүмкін. Алынған өнім үшін қаражатты бюджетке аудару мерзімі мен толықтығын бұзғаны үшін Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес жауапты болады. Оның ішінде оған Қазақстан Республикасының заңнамалық актілерінде белгіленген айыппұлдар қолданылады. Роялти мөлшері салық салу объектісі, салық базасы және салық мөлшерлемесі негізінде алынып отырады. Көмірсутектер бойынша роялти мөлшері мен өндіру көлеміне байланысты жылжымалы шкала бойынша белгілі бір пайыз ретінде белгіленді. Алтынды, күмісті, платина, басқа да бағалы металдар мен тастарды қосылғанда қатты пайдалы қазбалар бойынша роялти мөлшерлемелер келісімшарттардың бүкіл қолданылуы кезеңінде тіркелген пайыздық мәнде белгіленеді. Кең таралған пайдалы қазбалар мен жерасты сулары бойынша роялтидің тіркелген мөлшерлемеде белгіленеді. Пайдалы қазбалардың барлық түрлері бойынша роялти салу объектісі пайдалы қазбалардың немесе нақты өндірілген пайдалы қазбалардан алынған алғашқы тауарлық өнімнің көлемі болып табылады. Жалпыға таралған пайдалы қазбалар мен жерасты сулары бойынша роялти барлық жер қойнауын пайдаланушылар, оның ішінде пайдалы қазбалардың басқа түрлерін өндіруге арналған келісімшарттар бойынша қызметті жүзеге асыратындар үшін олар тұтынушыларға сатылғанына немесе өз мұқтаждары үшін пайдаланғанына қарамастан белгіленеді. Пайдалы қазбалардың барлық түрлері бойынша роялти есепті кезеңнен кейінгі айдың 15-сінен кешіктірілмей төленеді. Роялти төлеу бойынша есепті кезең күнтізбелік ай болып табылады. Жер қойнауын пайдаланушы роялти бойынша декларацияны салықтық тіркеу орны бойынша салық органына есепті кезеңнен кейінгі айдың 10-ына дейін табыс етеді. Өнімді беру туралы келісімшарттар және кең таралған пайдалы қазбалар мен жерасты суларын өндіруге арналған келісімшарттар бойынша қызметті жүзеге асыратындарды қоспағанда осы келісімшарттарды пайдалы қазбалардың басқа түрлерін өндіруді көздемеген жағдайда жер қойнауын пайдаланушылар үстеме пайда салығын төлеушілер болып табылады. Жер қойнауын пайдаланушы пайданың ішкі нормасын 20% жоғары алған есепті жылдағы әрбір жеке келісімшарт бойынша жер қойнауын пайдаланушының таза табысының сомасы үстеме пайда салығын салу объектісі болып табылады. Үстеме пайдаға салынатын салық есепті жылдың соңында қол жеткізілген дейінгі негізге ала отырып белгіленген мөлшерлемелер бойынша есептейді. Жер қойнауын пайдаланушының жылдық ақша ағындарының инфляция индексінде түзетілген негізде есептеледі. Үстеме пайда салығының мөлшерлемелері есепті жылдағы таза кіріске пайызбен белгіленеді. Үстеме пайда салығы бойынша салық кезеңі күнтізбелік жыл болып табылады. Үстеме пайда салығы есепті жылдан кейінгі жылдың 15 сәуіріне дейін төленеді. Ал жер қойнауын пайдаланушы декларацияны тіркелген жері бойынша аумақтың салық органына есепті жылдан кейінгі жылдың 10 сәуіріне дейін ұсынылады. Жер қойнауын пайдаланушы жер қойнауын пайдалануға арналған әрбір келісімшарт бөлінісінде келісімшарттық қызмет бойынша салық міндеттемесін есептеу үшін сондай-ақ рентабелдігі төмен, суландырылған, дебиті аз және игерілген кен орны әзірлеу кезінде салық салу объектілерінің және салық салуға байланысты объектілердің бөлек салықтық есебін жүргізуге міндетті. Жер қойнауын пайдаланушы бөлек салықтық есепке алуды бекітілген салықтық есепке алу саясатына сәйкес салық кодексінің белгіленген ережелерді ескере отырып
есепке алу құжаттамасы деректердің негізінде жүргізіледі. Бөлек салықтық есепке алуды жүргізу тәртібін жер қойнауын пайдаланушы дербес әзірлейді және салықтық есепке алу саясатына бекітіледі. Бөлек салықтық есепке алуды жүргізу мақсатында жер қойнауын пайдаланушылардың барлық кірістері мен шығыстарын тікелей жанама және жалпы болып бөлінеді. Табыстар мен шығыстарды тікелей жанама және жалпы деп жүктеуді жер қойнауын пайдаланушы қызметтің ерекшелігіне қарай дербес жүзеге асырылады. Жалпы және жанама кірістер мен шығыстардың болуы салық кодексінде белгіленген әдістерге сәйкес және ережелері ескеріле отырып жүзеге асырылады. Жер қойнауын пайдаланушыларға салық салу базасын айқындау кезінде тіркелген активтерді құру және сатып алу бойынша нақты жүргізілген шығыстарды және пайдалы қазбаларды өндіру басталғанға дейін келісімшарт шеңберінде келтірілген геологиялық барлау жөніндегі шығыстарды толық көлемде шегерімге жатқызу құқығы берілді. Қосарланған салық салуды болдырмау мақсатында қол қойылатын бонус пайдалы қазбаларды өндіруге және бастапқы қайта өндіруге арналған келісімшарттар бойынша төленбейтін болады. Қол қойылатын бонус сияқты әдістеме бойынша есептелетін коммерциялық табу бонусы төленетін болады. Жер қойнауын пайдаланушыларға салық салудың экономикалық мәні, үстеме пайда салығын және арнайы төлемдерді төлеушілер Қазақстан Республикасында жер қойнауын пайдалану бойынша операцияларды жүзеге асыратын жеке және заңды тұлғалар болып табылады. Жер қойнауын пайдалануға келісімшарт жасалғанға дейін пайдалы қазбаларды өндіруді жүзеге асыратын жер қойнауын пайдаланушылар жер қойнауын пайдаланғаны үшін үкімет анықтайтын мөлшерде роялти түрінде республикалық бюджет кірісіне аударымдар жүргізіледі. Енді осы өткен дәрісті сабақ бойынша бақылау сұрақтары көрсетілген. Біріншісі, жер қойнауын пайдаланушының қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензия бойынша несі болады? Екінші сұрақ, қатты пайдалы қазбаларды барлауға арналған лицензияларды беруге өтініштерді беру және қарастыру тәртібін кім анықтайды? Үшінші сұрақ, пайдалы қазбаларды барлау бойынша операциялар жүргізілген кезде жер қойнауын пайдаланушы нені қамтамасыз етуге міндетті? Төртінші сұрақ, қатты пайдалы қазбаларды өндіру деп нені түсінеді? Бесінші, пайдалы қазбаларды өндіру бойынша операцияларға жұмсалатын шығыстарға нені жатқызуға болады? Алтыншы, қатты пайдалы қазбаларды өндіруге арналған лицензияның мерзімі нешені құрайды? Жетінші сұрақ, кең таралған пайдалы қазбаларды өндіру деп нені түсінеді? Сегіз, жер қойнауын пайдаланушылар төлейтін арнайы салықтар мен төлемдерді атаңыз. Тоғыз, пайдалы қазбалардың барлық түрлері бойынша роялти салу объектісі не болып саналады? Оныншы сұрақ, кім үстеме пайда салығын жер және арнайы төлемдерді төлеуші болып табылады? Осы дәрістік сабақ бойынша пайдаланылған әдебиеттер тізімі. Берілген сұрақтар бойынша жауаптарды университет сайтына жүктейсіздер. Осымен бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.